Хабар агенттігі ұсынат. Қазақстан Республикасының ақпарат және байланыс министрлігінің тапсырысы бойынша. Астана телефильм. Әлия Уәлжанованың «Менің туыстарым» атты кітабы бойынша. Бас автор Ләйлә Ақынжанова. Сценарийін жазғандар Александр Кан, Михаил Беляков. Қоюшы режиссерлар Бахтияр Сейтқазиев, Айбек Дайырбеков. Қоюшы операторлар Талантбек Ақынбеков, Евгений Крахмалика. Монтаждаушы режиссер Максим Мироненко. Бас суретші Муниса Гулиева. Композитор Мырзали Жиенбаев. Атқарушы продюсер Гүлмира Шәміл. Кеңесші Валентин Ополев. Басты рөлдерде Ғани Қолжанов, Маржан Қазыбаева, Султанна Каримова, Оразхан Кенебаев, Меруерт Өтекешева және басқалар. Миканың төбесінен жай түскендей болады. Оның әкесін қаржы полициясы қамауға алады. Абеновтар қыздың жауапкершілігін өз мойындарына алып, Миканы үйлеріне ертіп әкеледі. Мика Альбинаның кітаптардың арасынан Дарияға арналған хатты алғанын көріп қояды. Бәкір Индираға Мұхтардың туылу құпиясын Альбинаға айтуға кеңес береді. Ал Натали Сапарға өзінің өмір тарихын айтады. Оған өзінің бір кездегі Сапардың терезеден лақтырмақшы болған кішкене қыз екенін түсіндіреді. Қысқасы, клубтан Гүлмираны көрдім. Оның прокуратурада істейтін әкесі айтыпты. Гүлмира не деп еді? Ая Манапов алаяқтығы үшін және қылмыстық жолмен тапқан қаржысын заңдастырғаны үшін айыпталды депті. Ұқтың ба? Енді не болады? Түсінікті. Тәтемнің күйеуі қаржы полициясында істейді. Қысқасы, Миканың әкесі инвест жобаны сылтау қылып, аса көп мөлшердегі несиені иемденіп кеткен. Қанша? Естісен құлап түсесің. Мәссаған, енді не болады? Қысқасы, Мика енді әкесін көп жылдар көрмейді. Байғос Мика, енді қайтер екен? О, міне, Мұхтар келді, қазір сұраймыз. Сәлем, сәлем. Мұхтар, сәлем. Мика қалай? Жүр ғой, көңілгей жаман. Әзірше универге келе алмайды. Карла, мұғалімдерге айтшы, жағдайын түсініп, қарайласын. Жарайт, айтам. Айсылыды көрмедіңдер ме? Оны не қыласың? Кітапханада жүреді ғой. Мұхтар, үйлеріңе барып, Миканың халін білуге бола ма? Әрине, келе бер. Онда телефонмен келісіп алайын. Е, Мұхтар, Мика мен отбасылық өмірге дайындық қалай өтіп жатыр? Қандай дайындық? Ол қайғыға белшесінен батып жүр. Үйдегілердің бәрі Мика өзіне бірден істейме деп қорқады. Қалай? Кім біледі? Жынды ғой. Қазір қатты қиналып жүр. Ал шешесі қызына мүлде қарамайды. Қысқасы, сондай қызықтар болып жатыр. Жарайды, Микаға сәлем айт. Жемістерден дәмді, әрі романтикалық тағам жасау керек. Құлпынай бола ма? Иә, әкел. Сосын, қаймақ пен шырын. Біз оған әдемі дәмді тағам дайындап жатырмыз. Ал ол біздің бөлмемізді тартып алады. Ол біздің бөлмені ұмытып кетті. Оған әжем қонақ бөлмеде төсек салып беріп еді. Бірақ ол жатпады.
Мұхтардың бөлмесіне жатқысы келді. Мұхтар жарайтты, бірақ өзі кабинетте ұйықтады. Я, не жетпей тұрады? Түйіршіктелген шоколад қоса. Дұрыс айтасың. Кәне, Микаға ұнайды. Мамам онымен жақсы сөйлесіңдер деді. Гука, Каусар, не істеп жатырсыңдар? Микаға тосын сый жасаймыз. Құлпынай, шырын, көпіршіген қаймақ, сосын шоколад. Жарайсыңдар, әдемі болды. Ой, Гука, құлатып алма. Абайлап апар. Жоқ, құлатпаймыз. Ой, аға, қан қысымы ма? Әкеліңіз көмектесейін. Иә, бір түрлі жаман боп тұрмын. Жанарды мазалағым келмеді. Әкеліңіз, мен білемін. Үйренгенмін. Сонымен 170-те 100. Жоғарлау екен. Дәрі шу керек аға. Бұрын қан қысымым ешқашан көтерілмейтін еді. Қазір міне. Неге екенін білмеймін. Басқа бірдеңе айтқыңыз келген шығар аға. Мен бәрін түсінемін. Онсыз да қиналып жүргендеріңізде мен келіп жатып алдым. Білесің бе, Индира? Бәрін өзің түсініп тұрсаң, ештең айтпай-ақ қояйын. Жанарға берген күні тұмардың ішіндегі сөздерін саған көрсеткім келеді. Тыңдай ғой. Әдейі көшіріп алып, өзіммен алып жүрмін. Құлақ сал. Жолыңды мұрагерің емес. Басқа жалғастырады. Нағыз жақының да сол болады. Құмға кеткен бөтеннің өмірі, өзіңнен тараған баланың өмірі. Өзіңнің де, өзгенің де отбасын, барлығын ошағыңа қайтар. Қиналғандардың бәрін жина. Адасқанның күнәсін өзіңе ал. Сонда ғана теріс батаның күшін қайтар аласың. Сонда ғана тағдырдың алтын түсін көр аласың. Құдайым ау, қандай керемет сөздер. Бірақ бәрін қайдан білген? Мен жасарымды жасаған адаммын, Индира. Біреуді жөнсіз жазғырғаным маған жараспайды. Сонда да, аға, мен... Тоқтай тұр, тыңда. Біз сенің атыңды да атағымыз келмейтін еді. Сөйтсек, сен қызыңды жалғыз өзің өсіріп, бізге немерелі болудың қуанышын сыйладың. Осыдан кейін қалай біреуді жазғырып кінәлаймын. Айтшы осыны. Оны оқып көруіме бола ма? Мұны сен ала ғой. Жолыңды мұрагерің емес. Басқа жалғастырады. Нағыз жақының да сол болады. Құмға кеткен бөтеннің өмірі, өзіңнен тараған баланың өмірі. Өзіңнің де, өзгенің де отбасын, барлығын ошағыңа қайтар. Қиналғандардың бәрін жина. Адасқанның күнәсін өзіңе ал. Рахмет сізге, аға. Саған рахмет. Осы тонометрді ылғи шатастырып ала берем. Барып, дәрімді шейін. Ой, Алла. Адасқанның күнәсін өзіңе ал. Сонда ғана тағдырдың алтын түсін көре аласың.
Қарашы, біз саған сиқырлы құлпына ая келдік. Бұны жеген соң жыламайтын боласың. Кейін ішіңнен тілек тілейсің. Сонда тілегің орындалады. Аяғасынан бұларың не? Сен кішкене қыз, мен жек көретін едің ғой. Енді жақсы көреміз, Гука екеуміз енді сенімен доспыз. Қиындық барлық адамның басында болады, Мика. Үйдегілердің саған жан ашып жүр, жаман нәрселер ұмытылады, құлпына өте дәмді. Жейсің бе? Жарайды, әкеліңдер. Я-я, Қайрат, содан соң? Алаяқтық жасап несиені қайтармаған ба? Түсінікті. Яғни құрыды деш. Жарайды, хабарың үшін рахмет. Сау бол. Не деп жатыр? Мүмкі, несие алу үшін өзі құрған жақпен келісім шарт жасапты. Яғни өзімен өзіме? Не нәрсеге? Сұйық амиакты тасымалдауға арналған 2500 цистерна беруге. Сандырақ бір. Тапсырыс беруші өзінің танысы екен. Оның компаниясы цистерналарды беру үшін ақшасын 100% алдын ала төлеуді талап еткен. Қысқасы ауыз жаласқан. Келісім шарт жасасқаннан кейін банк несие алушыға, яғни мүмкіні бүкіл 100 миллионды бірден беруге келіскен. 100 миллион? Ақылға сыймайды. Манаповың ұры екен ғой. Бүкіл қала солай деп шулап жатыр. Ал біздің Мұхтар алаяқ ұрының қызына үйленеді. Солай ма? Жоқ. Мұхтар өзінің ұнатқан қызына үйленіп жатыр. Альбина тәте, онсыз да бәрін түсініп отырсыз ғой. Манапов түрмеге түсті екен деп, Миканы қуып жіберуіміз керек пе? Кейін балаларымыздың көзіне қалай қараймыз? Дария. Нұрлан. Жаңа ғана ақжайманы қояйын деп, Индираның бөлмесіне кірсем, заттары жоқ. Бүкіл шкафтар бос тұр. Ол кетіп қалған ба, Нұрлан? Тоқтаңдар. Көйлегіңді жинап қояйын. Ал қаны? Міне, жеп көр де тілек тіле. Қолмен жейін бе? Қасықты ұмытып кетіппіз ғой. Бар жүгір. Ой, мама, менің көйлегім, менің той көйлегім. Мика, әдейі істеген жоқпын, рас айтам. Бәрін білдірдіңдер. Қазір сендерге көрсетем. Не істеп қойдыңдар? Не істедіңдер? Бұл менің көйлегім ғой. Қазір сендерді өлтіремін. Менің той көйлегім, көмектесіңдер. Не болды, Мика? Олар менің той көйлегімді әдейі білдірді. Қараш, қараш, не болды? Қара. Бұл не? Құлпынай? Түсінікті. Мен оларға айттым ғой. Қой, Мика, ештең етпес. Бер қараш. Сонша күйіне берме. Құдайым ау, олар балалар ғой, әдейі істеген жоқ. Бар көңілдермен тырысып еді. Біз саған жаңасын сатып әпереміз, әрине әпереміз. Керек емес басқа көйлектің. Ендеше ештеңенің керегі жоқ. Енді ешқашан ештеңе болмайды. Қой, неге олай дейсің? Қымбатты Мика, саған енді не істейін? Не істейін? Демек, Индираның кетіп қалғанын білмейді екенсің ғой. Қиналатын не бар? Өлгім келеді. Мені жайыма қалдырыңдар. Не боп қалды екен? Альбина, жүрші. Жүр. Сен Индираның неге кеткенін білмейсің бе? Өзің білмесең, мен қайдан білем, Нұрлан? Қайдан білейін? Біреу кет дедім екен деп ойлағаным ғой. Неге кеткенін өзінен сұрамайсың ба? Әлде маған соңынан қуып жетіп, үйге қайтар деп отырсың ба? Солай ма? Кешір. Па,
Папа, папа, біз Миканы ренжіттік. Қалай? Микаға сиқырлы құлпынай береміз деп, байқамай көйлегін сәл ғана бүлдіріп қойдық. Енді оның көйлегі жоқ. Жә, болды, жетер енді. Қойыңдар, жылағандарыңды, қыздар. Қазір бәрін анықтаймыз. Ой, тағы да келдіңіз бе? Наталидің әкесі, сәлеметсіз бе? Халін қалай, Диана? Мені ата десең де болады. Жарайды. Отырыңыз, ата. Рахмет. Рахмет. Мен осында демалуға келіп жүрмін. Сосын саған кіріп шығайын деп ойладым. Бөгет жасаған жоқпын ба? О, не дегеніңіз? Сіз келсеңіз, көңілім көтеріліп қалады. Әрине, солай. Жасым 80-ге таяғанда ғаламторға қызыға бастадым. Иә. Бір-бірімізді алғаш рет ғаламтордан көрдік емес пе? Рас айтасың. Сені компьютерден көргенде шошып кеттім. Қарасам, менен көз алмай қарап тұр екенсің. Қаласаңыз ауруханадан шыққаннан кейін сізге ғаламторды пайдалануға үйретейін. Әрине. Тек жазылша айналайын. Жарай ма? Сізден сұрайын деп едім. Нұрлан аға екеуіңіз әкеме доссыздар ғой. Ендеше сіздің қызыңыз Натали менің әкемді неге танымады? Біз сапарды өте ертеден білеміз, қызым. Ол кезде Натали әлі кішкентай еді. Сондықтан сапарды есінде сақтамаған шығар. Ал сенің әкең осында қашан келуші еді? Әр кезде арғалай ата. Сапарды көргім келіп жүр. А, Бергер, мен сізге келіп едім. Консилиум жайлы білгім келді. Күн белгіледіңіздер ме? Белгіледік. Консилиум бір сүгіні. Тым қорқа бермеңіз. Диананың жағдайы бір қалыпты. Е, айтпақшы, туысқандарыңызды көрдіңіз бе? Туысқандарым? Е, сізді ақанаға Әбенов іздеп жүрген. Жанында немересі бар. Немересі мен? Қашан? Олар қашан келді? Таяуда ғана. Мен оларды Диананың палатасына жібердім. Айтпақшы, ағай бүгін де келді. Бүгін бе? Анық па? Е, осы жаңа ғана. Тағы да Дианаға барған шығар. Енді кездесетін болдыңыздар. Ал мен кетейін. Иә, шында да бұл көйлектің шаруасы біткен екен. Демек, бәрі құрды ма? Неге құрды дейсің? Не болды сонша? Айғайладың, өкіріп жыладың. Немене құрттай баласың ба? Енді қайтем, бәрі бір-біріне қабаттасып кетті. Микажан, қыздарды қатты қорқыттың ғой. Жылағанның көздері қып-қызыл болып кетті. Жүгіріп жүр. Иә, біз Миканы ренжіттік деп ақырып жүр. Олар әдейі істеген жоқ қой. Бірақ құлпынайды тым артық салыпты. Аханға тұрмысқа шыққанымда, маған көйлек тігіп берді. Өте әдемі болатын. Тойдың алдында киіп көрдім. Құрбыларым, далаға шық, бізге де көрсет деп қоймады. Мен шықтым, бір үйге көрдік, одан соң тағы бір үйге. Есіңде ме, жаз кезі күн қатты ыстық. Бәр шөлдеп су ішкісі келді. Ол кезде квас құйылған бөшкелер болатын. Жанар квас ішіп тұрғанда, мына жеріне тамыз балды, есіңде ме? Ой, сұмдық. Сол дақты кетіреміз деп ысқыладық, ысқыладық келіп. Сосын бір құрбысы кеуде тұсына қалта тігіп берді. Ойыны қалай келгенін айтпайсың ба? Кейін ахан менен, мынауың не деп қайта-қайта сұрай береді. Мен оған, неке сақинасын қалтаға салып жүру сәнге айналыпты деп жауап бердім. Сонда не, мына жеріне қалта тігіп қояйын ба? Қалта емес, қой айтайын дегенім. Міне, ахан мен тұрып жатқанымызға 50 жыл болайын деп тұр. Мәселе көйлекте емес, Мика жаным. Шын мәнде көйлек деген. Жай шүберек, Мика. Қайғырма.
Натали, келгеніңіз жақсы болды. Не болып қалды? Диана ма? Жо-жоқ, оның жағдайы жақсы. Әкем осында екен. Менің әкем қазір Диананың палатасында отыр. Олар танысы болды. Я, Сапар, білемін. Бәлкім кездесетін уақыт келген шығар. Жо-жоқ, кездеспеймін. Мен дайын емеспін. Оған жағдайым келмейді. Жақсы, ендеше кеттік. Қайда? Әйтеуір бір жерге. Қазір сізге бәрібір емес пе? Жарайды. Оо, өз көзіме сенбей тұрмын. Сәлеметсіз бе, жаным тете? Мұхтар сәлем. Қайтып келуіңмен, Индира. Бұзылған Индира деп айтуды ұмытып кеттің ғой. Мұхтар, заттарымды бөлмеге апара салшы. А, не болды? Қуып жіберді ме? Неге қуып жібереді екен? Өзім кеттім. Ал Нұрлан ше? Немене, осылай тұра береміз бе? Бәлкім мені құшақтарсын, құрбым. Жарайды, мен кеттім. Сау болыңыздар. Мұхтар, шай ішпейсің бе? Жоқ, рахмет. Кетуім керек. Рахмет саған, Мұхтар. Жарайды, көрскенше. Ал. Ал, айта бер. Айтсам сенбейсің ғой, Жан. Мен не бәрі... Көне тұмардағы бір жазуды оқыдым. Сосын аяқ астынан сол жазудың біздің өміріміз туралы жазылғанын түсіндім. Сонда нені түсіндің? Бәрін түсіндім, Жанна. Осылай өмір сүре береміз. Біз дәсіресе осы жүріс тұрсымызды жоғарыдан ешкім бақылап тұр деп ойламаймыз. Бірақ бір күні біз туылғанға дейін 100 жыл бұрын жазылған жазуды оқимыз. Оның біздерге арналғанын түсінеміз. Ол не қылған 100 жыл, Индира? Ауру емессің бе? Мүлде сап-саумын. Неге бір түрлі сөйлеп тұрсың? Себебі құрбам, осы көне хикаяның ең соңғы акты басталып келе жатыр. Түсінемісің? Қандай хикаяның? Индира, адамның зәресін ұшырдың ғой. Жанна, көп ұзамай бәрін түсінесің. Рас айтам. Я, Мика, керемет үй, емес сарай. Ауласы қандай кең, демалатын жерлері де тамаша. Ал қалай, айта бер әңгімеңді. Қапастағыдай. Мұхтардың әлгі Шиборбай қарындастары той көйлегімді құртты. Ал керек болса, үстіне құлпынай тосабын, тағы бірдеңелерді төге салды. Әде істеді ме? Жоға, өйтуге қорқады. Керсінше, тосын сый жасамақшы болды. Жарайт қойшы соны. Е, универде мен туралы бәрі білеме, не деп жатыр? Е, бәрі сол туралы айтып жүр. Бітті. Универді тастаймын. Қызық екенсің. Саған бәрібір емес пе? Айта берсін. 5 күн өсек қылатта қоят. Ал Абеновтер қалай екен? Саған жақсы қарай ма? Жаман емес. Тіпті өзім таң қалдым. Тіпті әлгі есалаңдау, Альбина тәтеше? Неге есалаң? Қысқасы, кеше жанымда отырды. Сосын мені ұйықтап жатыр деп ойлап, кітаптардың арасынан бір хатты суырып алды. Ал? Оны алып кетпекші болды. Кейін орнына қойды. Сосын қайтадан алды. Ант етейін. Ақыры орнына қойды ғой деймін. Тыңдаш, көрсек қайтеді. Көрейік.
Дария Абеноваға, Байрамова Гузал Мамлют қызынан. Осақ па? Ту, қызықты бірдің екен десем. Қанем берші көрейін. Қанем? Мика, мұнда түсініксіз бірдіңе бар. Қат баяғыда жіберілген. Бірақ осы кезге дейін ашылмаған. Оқып көреміз бе? Сөйтеміз бе? Қыздар, қане тамақ жеуге жүріңдер. Қазір апа. Жүр кеттік. Дария? Нұрлан, Индираның неге кетіп қалғанын сұрадың ба? Оны мен сөйлескенде жоқпын. Сәлеметсіздер ме? Танысып қойыңыздар, менің құрбым Қарлығаш. Сәлеметсіз бе, сәлеметсіз бе? Ал жер ас еге. Түскі асқа кейінуге көмектесесің бе? Үйіңізге қонаққа қаншама қыздар келген. Мен үйге үйіммен жүрмін. Әрине көмектесем. Жүр. Біз қайда келдік, Натали? Үйге келдік, Сапар. Өз үйімізге келдік. Жоқ, Натали. Мен дайын емеспін. Наташа! Неге кірмей тұрсың? Жаныңдағы кім? Фильмді қазақ тілін аударған хабар агенттігі. Жүрсең, сен қайда, ойда жүрсің.